И бәріңе сәлем, достар! Сізбен бірге Дамир. Достар, менде бүгін көңілді жағдай болып тұр. Қандай көңілді? Мен бүгін Ақтау қаласындамын. Дәй ақ. Мен бүгін Ақтау қаласындамын. Ертең таңмен Шымкент қаласына барам. Өзімнің туған қалама барам. Ура! Ура! Мен өзімнің туған Шымкент қалама барамын. Мен қазір Ақтау қаласындамын. Ертең таңмен Шымкент қаласына барамын, достар. Достарымды көрем. Я, достар, өзімде көңілді жағдай бар ғой. Достарымды көрем дегенде енді сондай бірдеңе әйтеуір. Достарымды көрмегер мен бір ай болды Ақтауға кеткеніме, почти 2 ай болды деген. 2 ай болды. Сол 2 айдың ішінде мен достарымды көрмедім. 2 ай достарымды көрмедім, достар. Ё-моё, 2 ай көрмедім достарымды. Енді бүгін көрейін деп тұр, ертең көрейін деп тұрмын. Достарым қуанып қалатын шығар. Достар, сендер лайк басып кетіңдер. Мен өзімнің Шымкент қалама кетемін. Ал давай.